Кітап сыйлап тосын сый жасы дүниежүзілік кітап және авторлық құқық күніне орай Шымкент қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде «Кітап әлемді бағындырады» атты акциясында кітап сыйлау шарасы өтті. Сыр құяды, жыр құяды санаға. Білім қару, білім керек адамға. Ал білімді кітаппен санаға. Жобаның ережесі бойынша сізге ұсынылған тізімнен бір кітап сатып алып, оны әрлеп, сыйлауға дайындау керек болады. Енді сол кітаптарды сыйлайтын уақытта жетті. Кітап сыйлаудың өзіндік реті бар. Яғни оқушылар кез келген туындыны сыйлап қана қоймай, қуантқан адамның қалауын да білуге тырысты. Акцияға қатысушылар алдымен кітапхана мамандарына сүйіп оқитын автор немесе шығармасын айтып, көрсетілген тізімнен біреуін таңдап алады. Осылайша сәйкес нөмірлер арқылы бірін-бірі атап оқушылар сыйлығын ұсынады. Ақпаратқа мол кітап, бұл кітапты оқи отыра сені өзіңе өмірлік азық аласын деп ойлаймын. Алдағыда осындай сияқты кітаптарды оқып, өзіңнің біліміңді толтыра бер. Кітап бір-біріне сыйлау, бұл мысалға барып ала алмаймыз, уақытымыз болмайды, кейде таба алмаймыз. Мен өзіміз деген кітабым, мысалға Шерхан Мұртазаның «Бір кем дүние» деген, осында көптеген мақалдар, қысқа-қысқа жақсы нақыл сөздер жазылған. Оқисыз ғой соңына дейін? Оқимын әрине. Оқу үшін осында сұрандым, міне тауып келді, рахмет. Шара оқырманды кітап оқуға тарту, болашақ жастардың бойында рухани мәдениетті дамыту, шығармашылық тұлға қалыптастыру және бір-бірімізді жақын тартып қуантуға кітаптың жағымды әрі қымбат сый екенін дәлелдеуге негізделген. Вообще, когда люди дарят друг другу книги, я считаю, это очень хорошо, потому что в наше время сейчас многие, когда раз какое-то мероприятие, мы чаще всего дарим друг другу какие-то деньги или какие-то лишь безделушки, но я считаю, что самый главный подарок – это книга или же это информация, которую дает нам эта книга. Потому что книга – это такая вещь, которая будет всегда с нами, мы не можем это как-то испортить. А вот, например, розы, какие-то деньги, мы все равно это когда-нибудь потеряем. А вот книгу мы можем оставить с собой всегда, и мы можем ее перечитывать. И также вспоминать все те времена, которые пошли у нас с этой книгой. Қуантарлығы сол, шараға тек оқушылар ғана емес, мұғалімдер, ата-аналар мен кітапхана қызметкерлері де қатысты. Осылайша жаназығы рухани азық болып табылатын кітаптың құндылығын арттыруда белсене кіріскен жандар ақ тілегін жылы лебізінде жеткізуге тырысты. По следам. Надеюсь, что это твой любимый жанр, и он будет тебе интересен, захватывающим и интригующим. Пусть прочитав эту книгу, проснется желание постигать еще новые жанры, и это на самом деле будет хорошим таким хобби. О, спасибо вам огромное. Себе был акция, да, біз өзіміз осы кітаптармен алмасып, өзіміз жаңа кітаптар оқи аламыз. Осы кітаптардың арқасында біз өзіміздің білімімізді арттыра аламыз. Мен осы шара өткеніне өте ризамын, себебі мен осындай керемет кітап алдым, және де мен осы кітаппен келешекте осы кітапке ұқсайтын жаңа кітаптарды аламын. Ал оқушылар таңдаған кітаптардың жанры да әртүрлі. Бірі әдеби көркем шығармалар таңдаса, енді бірі драмалық фантастикалық жанрдағы туындыларды сыйлапты. Тек қазақ авторларының ғана емес, шетелдік, әлемдік шығарма авторларының туындыларында кездестіруге болады. Бұл акцияның өткізу барысында біз өзімізге түйген нәрсеміз, ол тек қана біздің жастарымыз емес, үлкендер де барлығы кітап оқиды. Акцияға барлығы 300-ден астам қатысушы қатысты. Соның ішінде мұғалімдер, оқушылар және ата-аналар бар. Олар өздерінің оқығысы келетін сүйікті кітаптарын анкета арқылы толтырып, сол кітаптарды бүгін сыйлық ретінде алды. Ұйымдастырушылар кітапхана қызметкерлері аталған акцияны жыл сайын өткізуді дәстүрге айналдырамыз деп отыр.